Елімізде несібесін несиеге байлап қарызбен жан бағып отырғандардың саны күннен күнге артып барады. Жыл басында екінші деңгейлі банктер халыққа 17 триллион теңгеден астам кредит берген. Қарыздың қамытын кегендер саны 8 миллионнан асып жығылады. Ал шағын және орта бизнеске несие жеткілікті деңгейде берілмейді. Бұл жағдай іскерлік ортаның дәйекті дамуына кедергі келтіріп отыр. Олқылықтың орнын толтыру үшін мемлекет басшысы банктерге қатысты жаңа заң қажет екенін жеткізді. Қазіргі қолданыстағы банк туралы заң шамамен 30 жыл бұрын қабылданған, ал онан бері жүйе де заман да айтарлықтай өзгерді. Мемлекет басшысы жаңа құжатта экономикалық белсенділікті қолдау және финтек саласын қарқынды дамыту сияқты өзекті мәселелер шешімін табуы қажет екенін айтты. Приходится констатировать, что кредитование реального сектора... Қазір нақты секторға несие әлі де ойдағыдай берілмей жатқан ашық айтуымыз керек. Шағын және орта бизнесті жеткілікті қаржыландыру мәселесі де шешімін тапқан жоқ. Бұл жағдай еліміздегі іскерлік ортаның белсенділігіне, экономиканың тұрақтылығына және дәйекті дамуына кедергі келтіріп отыр. Үкімет пен ұлттық банк бірлесіп, осыған қатысты оңтайлы шешімдер ойластыру керек. Банктердің экономикаға көбірек қаржы құюына жағдай жасау қажет. Еліміздегі екінші деңгейлі банктердің несиелік портфелінің 70% тұтынушылық қарыз. Ал экономиканы дамыта отырып, жаңа кәсіпорындарын ашуға бағытталған несиелердің үлесі 30%-ға да жетпейді. Бұл әлемдік статистикада кері процесс саналады. Дамыған мемлекеттердің алдыңғы қатардағы қаржы ұйымдары бизнес субъектілерін басты назарда ұстайды. Сол арқылы халықтың әл-ауқатын арттыруға күш салады. Экономист Бауыржан Ысқақ бізге де бұл жүйеге көшетін уақыт әлдеқашан жеткенін айтады. Өзіміздің өңдеуші сектор бар, бізде агро өндірістік кәсіпорындар бар. Яғни біздің экономиканың алдыға жылжуына әсерін тигізетін ірі салалар болатын болса, сол жаңа заңның аясында біз сол заңмен сол салаларды дамытуға мүмкіндік аламыз. Ал қазіргі заң ол біздің екінші деңгейлі банктерге ешқандай жауапкершілік бермейді. Жаңа заңның қабылдауының әр жағында ол үлкен әлеуметтік экономикалық бір тың революциялық бір жақсы даму бағыт жатыр. Банктердің тек өз мүддесі емес, экономиканың нақты секторлеріне қаржы салу арқылы өздерінің пайдасын. Олар тек ақшаны біреуге кредитке береді, біреудің депозитін екінші біреуге процент арқылы беру арқылы ғана байу жолына кету керектігін айқындап отыр. Міне осы жерде банктердің әлеуметтік жаңағы жауапкершілік артады деп ойлаймын. Банктер неғұрлым көп табыс тапса, соғұрлым салық ставкасы жоғары болу керек. Бұл әлемдік тәжірибедегі жүйе, бірақ біздегі екінші деңгейлі банктер бұл саясаттан тыс қалып жатыр. Сондықтан болса керек, халықаралық сарапшылар қазақ банктерін ең көп пайда табатын қаржы ұйымдар санатына қосады. Мы видим прецеденты, когда руководитель... Біз банк басшыларының жоғары жалақы алатынын, жалпы банктердің жақсы табыс табатынын білеміз. Бірақ олар сол табысынан салықты дұрыс төлеп жатыр деп айту қиын. Үкімет тарапынан дағдарыс немесе қандай да бір жағдай болса, қолдау шаралары жасалады. Осыған дейін мемлекет қаржы ұйымдарына көмек беріп келді. Енді банктердің де қайтарымды қайтарар уақыты келді. Яғни әділетті Қазақстанда банктерге де әділетті саясат болу керек. Сондай-ақ мемлекет басшысы ұлттық қордың рөліне ерекше тоқталды. Қордың қаражатын ең алдымен мемлекет мүддесі үшін, яғни еліміздің стратегиялық мақсаттарын жүзеге асыру үшін пайдалануға жетекенін айтты. Оны тиімді басқару маңызды екенін жеткізді. Сүндет Оралбек, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс.